2015 жыл Қытай экономикасының дамуы тұрақты әрі қалыпты болған. Елдің жалпы ішкі өнімі 6,9%-ді көрсетті. Демек, үкіметтің межелеген 7%-ы еңсерілді деген сөз. Бұл жаман көрсеткіш емес, дейді ресми бейжіңдегілер. Бірақ әлем экономикасының дамуы Қытайдағы ахуалға байланысты. Қарқыны бәсеңсіп қалған алып елдің биылғы өсімі қалай болмақ? Әлемдегі белді сарапшылар Қытай экономикасына түскен қысыммен оның даму көрсеткішінің құлдырауына алаңдап, түрлі болжам жасауда. Алайда Қытай Халық Республикасы даму және реформа жөніндегі мемлекеттік комитет төрағасы арнайы баспасөз мәслихатын өткізіп, Қытай қандай қиындықты болсын еңсере алатын күшті ел деп мәлімдеді. Сю Шаушидің сөзінше, импорт көрсеткішінің төмендеуі жақсы емес, бірақ Қытайдың әлі де бірнеше тауарға деген сұранысы жоғары. Мәселен, темірген мен тыңайтқышқа деген қажеттілік мол. Халықаралық мұнай нарығы Қытай энергия ресурстарды аз пайдаланады деп болжағанымен, алып елдің шикі мұнайға деген сұранысы былтыр 8,8%-ға өскен. Экономика дамуының баяулап қалуына басты себеп әлемде шикізат бағасы түсіп кетті. Бұл жалпы тапсырысын төмендеуіне алып келді. Ал Қытай болса бұрынғыдай көп мөлшерде шикізат сатып алуын тоқтатқан жоқ. Керісінше арттыра түсті. Экономикалық өсімге серпіліс беретін басты жол инвестиция. Ресми Бейжің бизнес жобаларға қаржы салу жалпы ішкі өнімнің дамуына әсер етеді деп отыр. Бірақ мемлекет бұған дейінгі инвестиция салу бағытымен бағдарын өзгертеді. Енді үкімет инновация саласына, білім және медицинаға көбірек қаржы салады. Әсіресе Қытайдың батыс және орталық аймақтарына басымдық бермек. Үкімет салған жалпы инвестиция көлемі қазір 500 миллиард юаньды құрайды. Бұл негізгі қорларға салған инвестицияға қарағанда көп емес. Сондықтан келешекте біз әлеуметтік капиталды жаңа жобаларға тартып, мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамытуымыз қажет. Қытайдың әлемдік сауда айналымға ықпалы зор, үлесі де өте үлкен. Дүниесіндегі мұнайдың 14,4%, темірдің 60%-ға жуығы және автокөліктердің 6,3%-ын осы ел сатып алады. Сондықтан бүгінгі ахуалдың тұрақталуы әлемнің екінші экономикасы саналатын Қытайдың жағдайына тікелей байланысты. Алып ел 2016 жылғы экономикалық даму көрсеткішін көктемде өтетін бүкілхалықтық халық өкілдері жиынының сессиясында межелейтін болады. Нұрбек Бекен, Жансуй, 24 кезет, Бейжің.